Мен Нұргүлзат, сіздер мынаны не деп отырған шығарсыздар? Бұл әрине мутант зомбилар. Иә, мутант зомбилар. Міне, короче, мынандай скелет бар. Мынандай. Ұра алмайсың. Одан мынандай бар. Кемпір. Иә, міне, крипер. Одан кейін мынандай криперлер бар. Одан мынандай дәу не бар. Анандай, иә. Қайда мынау? Мынау анандай. Міне, одан мынандай ақ қалалар бар. Мен біз осындай жерден шықтық. Или өзі солай ма? Мынандайлар. Толып жүріп барлығын айырылатындай. Мутант зомби, достар, біз осымен. А, одан мынандай пауктар бар. Что за паук? Мынаны қараңыздар. Давай, давай. Жақсылық ұтады бәрібір. Болды мынау. А. Мына ма? Мынандай крипер. Достар, бұны қайтып жазу керек десеңіздер, қазір сіздер бұл обзор болған, бірақ та сіздерге мына видео бір минуттық болып қалды, сондықтан қазір бұл қайтып жазу керек екенін көрсетемін. Жан шығып кетсе ренжіме, иә? Достар, жаны ренжімеңдер. Ана ендермен ана жақта. Міне, ол үшін мынандай керек. Оны қайтып жазу керек десеңіздер, Тренд Маркетке кіресіздер. Тағы осыны тренд. Одан Майнкрафт мутант зомби деп жазасыздар. Именно біріншісін көрдім, бұл өтірік. Түсе алмай қойдым мен. Менен или осындай шықпады ма? Енді мен. Мен мынаны істедім, бұл өтірік болып шықты. Одан мынаны жазасыздар. Бұны жазған соң мынаған кіресіздер. Қаламыз. Жарайды. Нешеу? Мутант кол. Міне, анандай мутант киімді. Мутант. Ең біріншісін көрсетемін. Зомби, мутант, паук, мутант, скелет, мутант, Міне, паук, одан бүкіл мутант. бірден бес үйден бүйтіп басып шығасыздар. Бірден закрыть бесті басып отырасыздар. Скелет, мутант. И мынандай окейдегі басасыздар. Бестен істеп болған соң міне install деген осының біріншісін басасыздар. И міне, бүйтесіздер, Майнкрафтқа кіресіздер, анандай жазасыздар. Мына бестің астындағы мен алдын жолы көрсеткен, соған кіресіздер. Міне, мына былайына көрсетейін сіздерге. Қайда? Мынау. Мынау анау. Міне, мен істеп отырмын. Осыны, короче, істейсіздер. Және де мына Android дегенді басасыздар. Бас бұның барлығын сіздерге көрсетейін. Одан не басасыздар? Installды басасыздар. Надан табадым. Достар, одан қазір сіздерге киімді Мынандай киімді. Қазір киімді көрсетеміз, тұтап тұнып барлығын. Қала, мындай, иә. Мындай мен киіп жатқан жауы. Достар, сіздерге бүкілін көрсетеміз. Біз ол үшін жансыз шығып қайтадан басқасына кіреміз, иә ма? Иә. Қазір басқасына кіреміз. Неғып міне шығып енді? Білмеймін. Өзі кетіп қалатын шығар. Кете алмайды. Қазір, достар, мен шығып бітсін тез-тез. Болса тез-тез көремін деп күтіп қалған шығар. Ол Не үшін деген ғой? Үстіне неше түрлі жазулар шығады. Көптің, көптің. Оны выживание тап-таза жер қыламыз сіздер үшін, әрине. Одан басасыздар. Мен әзірше не малдарды алмаймын, сондықтан дәу зомби тұрады. Достар, ана екіншісі ол өтірік. Мен бар сіздерге көрсеткен клиптер. Ол өтірік, міне осылай. И создать басасыздар. Кетті, анандай киbe, иә? Бак. Ода Міне, осылай. Мутант киімді. Иә? Осылай давай. Кірген соң жазыстыратын боламыз. Күтіңіздер. Анандай мутант зомби. Иә? Мутант киіп Олжас, сол саған айтып отыр. Майнкрафттан мен сондай жазып алдым. Міне, достар, короче, кірдік. Мен бағана паузаға қоймай қалыппын. Ол үшін кешіріңіздер. Міне, одан мынандай киімдер бар екен. Асылу, асылу, асылу. Мә, достар, мына не деген топ мынау. Міне, мына жұмыртқа кіресіздер, сіздерде мынандайлар шығады. Мынандай пауктар біріншіден, екіншіден мынандай, одан мынандай крипер, және де мынандай криперлер. Ақ қалай шығарамыз, конечно. Аны кеп ішінде ғой. Эндермен, не деген эндермен? Ойбай, ойбай. Скелеттер. Осындайлар бар ғой. Мына скелет. Не деген скелеттер мынау? Сен басын не алып? Міне, короче. Енді, достар, одан міне жаны жылайды. 20 подписчик болсын жинап бізге. Одан қараңыздар. Бұл аққалин атады ғой. Одан қараңыздар. Мына осындай. Одан кейін мынандай любой сан аласыздар. Міне. Ана ГБ деп не айтпен, я? Ой, ГБ деген. Міне, бұлай достар. Одан екіншісі ол тез-тез. Ол үшін ең астына қарасыздар. Быстрее перезарядка. Любойын аласыздар. Мен үшті алдым. Мысалы, одан мынандай аласыздар. Любойын аласыздар. Міне, осы арбалет. Былаймен. Көрмегенім тезірек. Осы сіздермен бола мен Нұрбек KZ. Арнаны тіркеліп, лайк басып өтейік. Давайте.